Денсаулыққа бейқам қарауға болмайды. Үнемі салауатты өмір салтын ұстанып, әрдайым қимыл қозғалыста болу қажет. Мамандар осылай дейді. Өйткені иммунитетті көтеру аса маңызды, әсіресе қазір. Сонда ғана түрлі вирустардан сақтануға болады. Ал осы салауатты өмір салтын ұстанып жатқандар көп пе? Ол жайлы келесі сюжеттен көрейік. Темір адам. Бұл әйгілі Тони Старк жайлы емес. Бұл Еуразия ұлттық университетінің профессоры Рамазан Саттарұлы. Соңғы 5 жылда триатлонмен айналысып келеді. Тіпті темір адам атағына да ие болған екен әуесқой марафоншы. Жалпы енді ауыл баласы болғаннан кейін спорттың әр түрінен әмбебап боп дайындалдық деп есептеймін. Соңғы нақтылы мына марафон жүгірумен әуестеніп, триатлонмен әуестенгеніме соңғы 4-5 жыл болды. Бірақ енді бұғанға дейін сол мектептегі спортпен машықтанғанымыз, армия қатарындағы әуе десант әскерінің арнайы күштерінде болғандықтан, содан кейін жоғарғы оқу орнында жұмыс істегеннен аптасына бір-екі рет спортзалға барып тұрдық. Қазіргі әлемдік пандемия кезінде спорттың көмегі зор. Бұл жайлы паралимпиадашы Сиязбек Дәлиев те айтып отыр. Токиодағы жаһандық жарыс кейінге шегерілгенмен спортшы жаттығуларын еш тоқтатқан емес. Қазақстандықтарда салауатты өмір салтын ұстануға шақырады. Себебі шыныққан организм кез келген вирусқа төтеп бере алады. Мен ойлаймын, қазіргі уақытта спортпен айналысу ол тренд болу керек. Өйткені ол біздің иммунитетімізге әсер етеді, біздің денсаулығымызға әсер етеді. Ол біздің енді дұрыс режим сақтағанымызды қалайды. Спорт бізге тәрбие береді, спорт бізді тәрбиелейді, бізді дұрыс өмір жолына салуға, өзімізді таза сезініп жүреміз даже әрдайым. Ол енді спортпен айналысқаннан кейін адам барып өзін демалып келген сияқты сезінеді, өзінің күш-қуатын артқанын сезінеді. Шынымен де, қазір спорттық алаңдарда шынығып жүрген адамдарды көп кезіктіресің. Ересектер кіші жастағыларға үлгі көрсетіп, салауатты өмір салтын ұстануға баулиды. Енді біреулері ашық аспан астында жаттығуларын үзбей жалғастыруға ұмтылған. Коронавирусқа дейін біз залды жалға алып, сонда жаттығатынбыз. Қазір болмайды, сондықтан да далада жаттығамыз. Әрдайым денені шынықтыруға қажет. Бұл өте маңызды. Спорт деген біз үшін енді ол қанымызда бар ғой қазақтарда. Күрес болсын, қандай да бір спорт болсын, ол біздің өзіміздің қанымызда бар. Сондықтан шақырам әрине. Далаға шығып, шынығып. Иә, таза ауада серуен құрып, спортпен айналысқан денсаулыққа пайдалы. Бұл ақиқат. Дегенмен салауатты өмір салтын ұстанбай, түрлі сылтаулар табатындар да баршылық. Қазір мүмкіндік бар кезде физикалық қимыл қозғалыста болған дұрыс. Спорт денсаулық кепілі. Сондықтан иммунитетті көтеріп, салауатты өмір салтын ұстанған абзал. Әсіресе қазіргі кезде. Сарыарқаның сарайызы басталмай тұрғанда барлығымыз таза ауада спортпен айналысайық. Бастысы ауырмайық. Риат Шони, Диас Қобыланбаев, Аян Сәрсенбаев, қорытынды жаңалықтар.